Кедендік одақтың арқасында еліміздегі зауыт фабрикалардың тауарына сұраныс күрт артып отыр. Бұл ретте отандық бренд саналатын Қарағандыдағы фитохимия халықаралық ғылыми өндірістік холдингінің екінші тынысы ашыла бастады. Осында шығарылатын арглобин сынды бірегей препаратты тұтынушылар саны еселеп көбейді. Кәсіпорында жақында жаңа зертханалар ашылды. Көп ұзамай фармацевтикалық зауыттың үшінші кезеңінің құрылысы аяқталмақшы. Холдингтің жоспарлы құрылысы аяқталған кезде өндірілетін дәрі-дәрмек көлемі 5 есеге көбейеді. Қазірдің өзінде мұнда 16 зертхана жұмыс істейді. Дәрі-дәрмектің 70-ден астам түрін өндіреді. Оған қажетті шипалық өсімдіктер өзімізде өседі. 100% отандық өнімге ел көлемінде ғана емес, әлемнің 7 мемлекетінен сұраныс бар дейді мамандар. Мәселен, арглобин дәрісін жасайтын жусан өсімдігі тек орталық Қазақстан аумағында өседі. Оны Италия, Қытай, Германия елдері биологиялық, химиялық, синтетикалық жолдармен өздерінде өсіріп көрді. Алайда өсімдік жерсінбей, оның дәрілік қасиеті жоғалып кеткен. Яғни жер ананың өзі біздің бизнесімізге ұтқыр жағдай жасап тұр. Бұған дейін зауыт арглобин дәрісін тек еліміздегі 180 мың онкологиялық науқасқа дайындап келген еді. Енді еліміз кедендік одаққа кіргелі Ресей Федерациясындағы қатерлі ісікке шалдыққан 6 миллион адамды дәрі-дәрмекпен қамту міндеті жүктелді. Сол себепті алдымен өнім сапасына баса мән береміз, дейді кәсіпорын басшысы. Кеден одағының шеңберінде бізге үлкен мүмкіншілік тудырып отыр. Біріншіден бұл мынау кедендік көп құжаттар толтыратын болсақ бұрынғы кезде. Қазір кезде ондай қазір олардың бәрінің шектетіліп, сол үлкен әсерін тигізіп атыр. Жаңа құрал жабдықтардың бәрі осы мынау Ресей Федерациясы мен Беларусь Республикасы арқылы келіп түсіп атыр бізге. Бұл дегеніміз үлкен бізге көмек. Ғылыми өндірістік кәсіпорын толық жұмыс қуаттылығына 2015 жылы көшеді. Сол уақытта мұнда 150 адамға жұмыс орны ашылады. Елбасы биылғы халыққа арнаған жолдауында тапсырған ғылым мен өндірісті ұштастыру арқылы экономиканы ілгерілету идеясын жүзеге асыруда холдингтің атқарып отырған жұмысы шаш етектен. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.